Түркістан облысындағы діни ахуалды бүгінгі таңда тұрақты деп айта аламыз. Себебі мешіттерімізде, діни құлшылық орындарында, жалпы ұжымдық құлшылық орындарында жамағаттардың арасында ауызбіршілік байқалып жатыр. Шекаралық аймақтарда орналасқан аудандарымыз бар. Оның ішінде Сарыағаш ауданы, Жетісай ауданын айтуға болады. Сол аймақтарда жалпы шетелдік діни идеологтардың, яғни шейхтардың ықпалы қандай деген сұраққа келетін болсақ, әрине өзбек тілді дін ұстанушы жамағаттың арасында Садық Самарқанди немесе жаңағындай Абдуллах Тамолла есімді шетелде отырып осы Қазақстан Өзбекстан Республикасында діни уағыздарын таратып жүрген азаматтардың уағыздарына еліктеушілік басым болады дегенмен дінтанушы теолог мамандардың жұмыстарының нәтижесі арқылы жалпы ол азаматтардың уағыздарына еліктеушілік төмендеді. Мүфтиятымызға қарасты Нұрсұлтан ұстаз, Есін Әміре ұстазымыз, Арман Қуанышбаев ұстазымыз секілді ұстаздарға қызығушылық басым болып жатыр. Әрине оны біз жастармен кездесулерде байқадық. Еліміздің тұтастығына нұқсан келтіретін діни материалдардың мәселесіне келетін болсақ, әрине көбіне жастар арасында интернетті әлеуметтік желілерді пайдалану, оның ішінде TikTok, Facebook, Instagram әлеуметтік желілері өте белсенді қадағаланады. Соның ішінде жалпы мониторинг саласы бойынша, яғни әлеуметтік желілерді бақылау жүйелі түрде жолға қойылған. 2024 жылдың басынан бері әлеуметтік желілерде діни материалдарды жариялап 11 азамат әкімшілік құқық бұзушылық шарасы көрілген, ал 4 азаматқа қылмыстық жаза тартылған. Яғни бұл жерде кейбір азаматтарымыз әлеуметтік желілерін дұрыс пайдаланбау арқылы, сонымен қатар шетелдік діни уағызшыларды, яғни заңмен тыйым салынған немесе экстремистік және террористік бағыттағы бейнежазбаларды насихаттап, өзіне сақтап, жүктеп, басқа тарату мәселесі факті орналғандығын осыдан білеміз. Сондай ақ жалпы бұл жұмыс алдағы уақытта да тұрақты әрі жүйелі түрде жалғасын табады деп сенеміз.